Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов Петропавлдағы Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан академиясы мен облыстық қорғаныс істері департаментінде болды. Өңір басшысы ведомстволардың жұмысымен танысып, жағдайларын көрді. Тілші толықтырсын. Аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов қаладағы ұлттық ұланың академиясында болды. Мұнда 800-ге жуық курсант білім алып жатыр. Оларға 100-ден аса білікті маман сабақ береді. Өңір жетекшісіне әскери білім ордасында жасалған жағдаймен бүгінгі қауқары жайлы баяндалды. Общая территория академии 9,8 гектар. Сейчас мы находимся здесь, это учебно-лабораторный корпус. Техническая зона для стоянки техники, автотехники академии. У нас вообще 4 батальона, получается, по штату в каждом батальоне должно быть 220 человек. Мынау лабораторлық корпус. Мұнда курсанттар арнайы техниканы басқаруды үйренет. Он может наблюдать маршрут движения автомобиля. Также здесь контрольно-измерительные приборы. То есть, как он выжимает сцепление, как газ, как переключается, все помнит на экране. Бұл академияның аты салаңы. Нысан 4 жыл бұрын қолданысқа тапсырылған. Іші заманауи қондырғылармен жабдықталған. Мұнда курсанттар ату шеберлігін шыңдайды. Бұдан кейін өңір басшысы академияның асханасына барып, сарбаздардың ас мәзірімен танысты. Недавно прошла полностью капитальный ремонт. Асханаға бұл күрделі жөндеу жұмысы жүргізілді. Курсанттар 3 стандартқа бөлінеді. Жалпы әскери, курсанттық және емделіп жатқан курсанттар. Емдом қабылдап жатқан сарбаздардың ас мәзірі басқаша құрылады. Асханаға жақын жердегі алаңда күрделі жөндеу жұмысы жүргізіліп жатыр. Жауапты мердігер маңғыстаулық оңдасын серіктестігі. Асфальт ауыстырушылар кеседен қалыс қалған. Облыс әкімі мердігерге оның міндеттерін еске салды. Жолдарды биылдық қой. А биыл алдыңдар ма? Қанша қаражатпен қанша бағасы? Жолдың бюджеті 540. Сосын бізде дренажный система бар. Дренажный система 50 миллион болды. Ол бірақ корректировка етіп қалды. Корректировкадан қазір 220 миллион. Корректировка бітті ма? Корректировка бітті, кеше алдық корректировканы. А, қаражат па ма осы биыл? Келесі жылы ма? Корректировка жоқ. Дренаж барлығын үлгеруіміз керек, ала берсін. А, дорожное полотно. Дорожное полотно оған, дорожное полотно үлгеретін еді, бізде корректировка керек. Бұдан кейін Ғауез Нұрмұхамбетов облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаментіне барды. Области в год мы призываем порядка 1000 призывников. Жылына 1000-ға жуық жас әскерге шақыртылады. Ал облыстық медициналық комиссиядан 5000-ға жуығы өтеді. Жігіттердің арасында көздің нашар көруімен жалпақ табандылық жиі кездеседі. Облыстық қорғаныс істері департаментінің ғимаратына жөндеу жұмысын жүргізу қажет. Жобалық сметалық құжаттамасы 2021 жылы жасалып қойған. Облыс әкімі бұл мәселені шешуге көмектесуге уәде берді.